Сомен Альберт Линдерге кезек келді. Алғашқы мүмкіндігі 178 келден бастауға ниет еткен екен біздің спортшымыз. Отандасымызға сәттілік тілейміз. Я мне барын салды, тамаша, әлде мүмкіндігі жоғары екен байқап отырмыз. 178 келімен тамаша бастап отыр. 2-1-дей не тұр осы маңда, сонда Мельников қазір уақытта құрамамыздың баспап кері. Бәрі қуанышты. Сонымен қос сайыс нәтижесі бойынша дәл қазір. Охан Чолдан озып тұр. Линдер. Ал Қытайдың екінші спортшысы. Одан да міне озды. Альберт вышел на первое место в сумме двоеборья. Да, 326 у него сейчас. Сонымен Альберт Линдер 184 келіге тапсырыс беріп отыр. 6 келі қосты Зілтемірге. Міне нағыз бәсеке. Тамаша, тамаша, мне 184 келі, және қайтадан алға шығып отырмыз. Молодец, Альберт лидером становится, на килограмм опережает северокорейского штангиста в сумме двоеборья, ну и лидером в толчке. Сондай-ақ Альберт Линдердің басымдығы әрине Охан Чолдан кейін өнер көрсетті. Енді соңғы мүмкіндіктері екі спортшының. Бұл жерде енді бапкерлердің де көрегендігі, болжампаздығы сынға түсетін сәт. Міне, нидің қуаныш сәті әбден көзіміз үйренген. Бас бапкер болмаса да. Бәріңізді тамаша жеңіспен құттықтағымыз келеді. Сонымен 187 келі. Альберт. Тамаша нүктесін қояды деп есептейміз осы жарыстың. Жергілікті жанкүйерлер қосылып қазір қолдау көрсетуді Альбертке. Тамаша, міне жігіт, міне. Молодец. Жігіт, қос бапкердің қуанышы Альберт Линдер. Тамаша жеңіспен аяқтап отыр бұл жарыста. Малая золотая медаль в толчке и большое золото чемпионата Азии. 335 килограммов в сумме набрал казахстанец, который еще в прошлом году был чемпионом Азии по юниорам. И вот уже на взрослом уровне проявил себя с самой лучшей стороны. Очень четко отработал все подходы. Ну да, в рывке 151 не получилось. Алексей Ни, Юрий Мельников, Вектор Ни. Но это вот Достон Якубов завоевал малую бронзовую награду. Представитель Узбекистана в толчке. У Альберта Линдера золото. И Охан Чой из Корейской Народно-Демократической Республики серебро завоевал. Сейчас будем смотреть сумму двоеборья. А вот он чемпион. Поздравляем. Молодец. Альберт, это уже новая волна. Даже
Напомню, что 13 января 21 год исполнился Альберту Линдеру. И вот такой старт прекрасный на взрослом уровне. Я раз менде тамаша өнер көрсетті, сондай-ақ Альберттің бауыры Семен Линдер де бар. Бұл жарыста жалпы Қазақстан құрамасы 9 спортшымен аттанған болатын Ашхабадқа. 5 қызымыз Әсел Амангелді, 53 келді, 58 келді Сәуле Садуақасова, 63 келді Әсем Садықова, 69 келді Майра Файзуллаева, 90 келден жоғары салмақ дәрежесінде Александра Аборнева, қыздар арасында ал жігіттер арасында Альберт Линдер, міне Азия чемпионы атағына қол жеткізіп отыр. Ересектер арасында сондай-ақ 77 келіде Айдар Қазов, Азияны бағындырып үлгірген отандасымыз 85 келіде Семен Линдер, 105 келіге дейінгі салмақта Ибрагим Берсанов. Бұл спортшылар алдағы уақытта жарыс жолына шығатын болады.